басқа мамандықты таңдау керек болса, кім болар ең? Деп ойланбай ақ қояйын, бірден айта салайын. Қыздарға керек мамандық, қазіргі таңда тырнақ әрлегіш, бет әрлегіш, аспаз сынды мамандық таңдайтын едім. Демек, өз мамандығынан бас тартайтын тұрсың сонда, иә? Жоқ, бас тартпаймын, қосымша алып жүрем. Иә, ол мамандықта қандай қасиеттер болу керек айтшы, мысалы, белгілі бір істе талантсыз адам болмайды, өз орнын таппайтын адам болады. Солай ғой. Егер де кәсіптен жаңылып, ой, мен салам емес деп жүргендерге бір ақыл кеңес ретінде не айтар едік? Мамандық иесі болу үшін қандай мінез керек? Кез келген мамандық иесі болу үшін ол қарамайды қандай мамандық болса да, табандылық керек. Сосын? Мінез керек. Және ниет керек деп ойлаймын мен. Сол мінез дегенде неге ерекше мінез керек деп айттың? Адамды қорықпаса жүректер шошып кетеді ғой сені көрсе. Жарайды. Мінез керек. Тамаша. Қымбатты көрермен, ары қарай бейнематериал бірге көрейік. Ақтаулық қос суретші мұнайдан картиналар жазып жүр. Соңғы 2 жылда бояудың орнына арнайы қоспа араласқан мұнайды қолданып, 100-ге жуық сурет салып шықты. Дені Маңғыстау өлкесінің қайталанбас сұлу табиғаты. Айрақты Шоманай таулары, Оғландыдағы Бекет ата жерасты мешіті, Бозжыра шатқалы бейнеленген картиналар қылқалам шеберлері жұмыс істейтін галерея залына ілінген. Айтуларынша, мұнай жергілікті кен орнынан азғана мөлшерде сұрап алынған. Ол кенеп әрі қағазға оңай жағылады. Ағзаға зияны жоқ. Кепкен соң иесі де білінбейді. Суретшілер қазір осы тәсілмен адам портретін жазып жатқандарын айтып отыр. Муралдар қазір әдемі көп жерлерде сұранысқа ие болып отыр. Сондай нәрселер жасауға болады. Музейдің фондтарына картиналар жасақтауға болады. Қазақстанның түкір-түкірінен суретшілер шақырып, онымен байланыс жасап, шеберлік сағаттары дейді мысалы. Біз әлем бойынша жаңалық деп айта алмаймын, бірақ алғашқы Қазақстанда біз бірінші болып жасап отырмыз. Қымбатты көрермен, арнамызға енді қосылсаңыз, күн шырайлы, біздің сүйікті көрермен, тікелей эфирде таңғы хабар, сонымен қатар тікелей эфирде инста парақшамызда тікелей эфирде отырмыз. Инста достар, белсенді болайық, ал қазір көрерменіңіз байланысқа шыққан екен. Армысыз қымбатты көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қай жақтансыз, аты жөніңіз? Мен Шығыс Қазақстан облысы Әйгіл ауданынан хабарласып тұр едім. Есіміңіз? Аты жөнім Зейгүл Ұнтайқызы. Мен мұғалім болып істеймін. Ой, тамаша. Биылғы оқу жылында бізден мектепте мұғалімдер ұлттық киіммен бір апта бойы сабаққа барып жүрдік. Сондықтан да мен өзім тарих пәнінің мұғалімі ретінде, әсіресе біз қазақ халқы осы біздің наурыз мерекесінің қарсаңындағы ұлттық киіммен барған үлкен мақтаныш санадық. Балалар бізге қызығып қарады. Сондықтан да осы ұлттық құндылықтарымызды жоғалтпасақ. Керемет. Қай мектеп? Қай мектеп? Аха, қай мектеп екен? Қазақтығымызды сақтап қалсақ деген пікірдемін. Аха, мектептің атын білгім келіп тұр. Ау. Мектептің атын білгім келеді. Қай мектеп екен? Мектеп Шығыс Қазақстан облысы Әйгіл ауданы Сәкен Нұғманов атындағы жалпы білім беретін орта мектеп. Аха, бәрекелді. Міне қараңызшы, қымбатты көрермен, өз қажеттілігімізді, өз өнерімізді өзіміз танытпасақ, одан қазақ халқынан, Қазақстан халқынан басқа ешкімге керек емес екенін тағы бір дәлелі. Керемет, Шығыс Қазақстан облысы. Сіз телефон тұтқасын қоймаңыз, біздің редакторлар сізге хабарласады. Ерекше ақпарат бергеніңіз үшін сіз сияпатсыз кетпейсіз. Ендеше Шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданындағы ұлттық өнерді, ұлттық киімді насихаттап жүрген мектеп ұжымына бізден музыкалық сәлем. Сенімі Сергей. Бізден сәлем, специально лақтанғы хабар. Бәрекелді алғы әрі қарай, әлеметтік желіде не жаңалық болып жатыр? Кімдер не деп жатыр? Ел ұлағы үйреу дейді. Мен мақтап жасыпты. Не депті? Я, нағыз қазақтың қара торы ару қызы дейді. Қара торы ару қызы деп тұр. Сені мақтап тұрып сынап кеткен ғой, байқадың ба? Сынамаған енді барды, бар деп айтып көрдім. Дұрыс айтасыз, дұрыс айтасыз. Тағы да былай жазып тұрып, асылзат не деген әдемі.
Асылзат, не деген әдемі көркем қазақтың қызы едің дейді. Рахмет, рахмет. Сәлеммен Асылзаттың әкесі деп тұрға жазылса шырғырай. Жоқ. Саньяш дейді, 02 есімді оқырманымыз дейді. Менің де көңілім көтеріліп отыр дейді. Құрметті көрермендер, сіздердің көңілдеріңіз көтеріңкі болса, онда біздің мақсатымыздың орындалғаны. Тек қана бізбен бірге осы 3 сағат бойы тікелей эфирде отырыңыздар. Керемет сыйлықтың иегері атаныңыздар. Аха, ал енді табыстың кілті неде? Табыс көзі деген немен өлшенеді қазіргі уақытта? Уақыт талабына байланысты кімнің қандай пікірі бар екен? Жанар Қосаманова есімді оқырман жазыпты. Мен өзім 4 баланың анасымын дейдім. Бірақ соған қарамастан кішігірім сауда жасап, еңбек етіп, табыс тауып жатырмын дейді. Аллаға шүкір, бұйырса жұмысыма да шығамын. Ең бастысы балаларымның қарны тоқ, киімдері бүтін дейді. Одан асқан не керек? Негізі мына нәрсені анықтау керек. Табыстың кілті дегенді кейде бір жағымды мағынада қолдансақ та, кейін оның да бір кейбір тұстары жағымсыз тұстары бар екені белгілі. Мәселен, табысқа жетудің қазір жолы өте көп, амал да көп, адамды алдаудың да түрлері бар ғой. Мысалы, табыс қазір әлеуметтік желі, интернет желісінде бір нәрсені жету үшін бір нәрсені құрбандыққа шалып, кейде қомағай, қомақты табысқа жету үшін қомағайлық танытатын жағдайлар болады. Өмірде сен сондай алданып көрген сәттерің бар ма сенің? Алданып көрген? Иә, мысалы, біреулердің құрбаны болып кетеді. Олар үшін табыстың көзісің сен. Мен олар үшін табыстың көзімін. Бірақ олар менің қалтаңнан ақшаңды алып алдап кетеді. Ол да табыстың көзі болып есептелінеді. Әрине, бұл енді сәттілік бақытпен өлшенбейтін шығар. Жоқ, ондай жағдай болмаған сияқты. Болмады ма? Есіңе түсіп болған сияқты. Сен аңқа қоссың ғой, сен алда өте оңай менше. Жоқ, ондай жағдай болған. Жақсы, онда қазір қымбатты көрермен қосылған екен. Тікелей эфирде таңғы хабарда байланысқа шығамыз. Қымбатты көрермен, армысыз, аты жөніңіз, қай жақтан хабарласып тұрмыз? Ойланып көрші менде. Яғни алдап кеткен сәттер болған жоқ па? Қазір ойланып. Я тыңдап тұрмыз, қымбатты көрермен. Армысыз, армысыз аға. Аты жөніңіз, қай жақтан хабарласып тұрмыз? Сарқан қаласынан звондап тұрмын. Сарқан қаласынан. Атыңыз кім аға? Тараз қаласынан звондап тұрмын. Сарқанов Жапар деген. Ой, бәрекелді аға. Айтыңыз. Бір күнде осы мына қазақша киінуге не болмайды. Күнде тура осылай киініп есікке шықсаңыздар, міне сол үлкенде ақиқат. Ұлттық сол салт сананы мына қалыптастырады. Сіздер жаңағындай сөз айтпай ақ, егер күнде тура осылай да шығып отырсаңыздар эфирге, соның өзі мына халыққа, мына жастарға үлкен үлгі болады. Осы мына ойдан, мына осы мына көріктеріңізден сол танбаңыздар. Барлығыңызға да үлгі болуы тиіс бұл. Тамаша, тамаша. Ай, бәрекелді. Асылаға көп жасаңыз. Әрине, талап қойған күшті ғой, өзімізде бірдеңе жасап, сіз де үй жағдайында айналаға ағайын туыстың ортасында ұлттық нақыштағы бір киімді киіп жүрсеңіз, біздің атқарып жатқан жұмысымыздың бір көрінісі ретінде сіздің де еңбегіңіздің, үлесіңіздің де тиетіні сөзсіз, біз ұлттық киіммен киіп жүруге тырысамыз. Ендеше Асыл ағамыздың құрметіне кәне жігіттер бір кішкене рахмет айтып жіберейік. Әптен шаршаттың. Саған қараса жыны кеп тұрған сияқты. Сергей, мен эфирге шыққанға Сергей ерекше шаршайды ғой. Өткенде Сергей болмаса, біздің эфирімізде керемет сергіту сәтімен өлшенбесет деп ойлайым. Сенімді серігім. Сенімді серігім Сергей. Ал енді қымбатты көрермен, Жаппар ағамыздың айтқаны өте орында, шын мәнісінде жастарға кей жағдайда көңіл толмайды. Жалпы кезегілген уақытта алға буынның орта буынға көңіл толмайды, орта буынның кейінгі буынға көңіл толмайтыны ол табиғи заңдылық. Десек те осы қарама қарсы пікірлердің арасынан ортақ үндестік тауып, көзқарасымыз бір жерден шықса, демек бұлдың алға өрлеудің кемел келешекке қадам басқанның бір көрінісі деп қарастыруға болатын секілді. Алданып көрдің бе, сонымен есіңе түсті ме? Есіме түсті, алданып көрмеген, бірақ телефонды ұрлап кеткен сәт болған екен. Телефонды ұрлап кетті? Иә. Телефон бұрлап кеткен сәт есіме түсіп тұр. Көрдің бе? Міне қарашы, ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүргендер сенің телефонды ұрлауы арқылы ол оңай табысқа жетті. Бірақ оны табыстың кілті деп айта аламыз ба? Жоқ әрине. Міне өмірде алаяқтық жасауда қазіргі технологиялық дамыт, әртүрлі жаңалықтар, озық технологиялар келгенімен де қауіптің де бәсеңсімей отырғанын айтуымыз керек. Сондықтан заманның, уақыттың талабына қарай кейде осы қулық, сұмдықтың, алаяқтың да дәуірлеп бір ерекше бір кемелденіп дамып бара жатқанын көрінісі. Бұны біз табыстың кілті деп қарастырмаймыз, қымбатты көрермен. Түсінбей қалдыңыз ба? Ендеше бейнематериалды бірге көрейік. Түсінесіз. В
Бүгінде кез келген адамның телефонына банктың атынан қоңырау шалып, шоттағы ақшаңды өптеп кететін алаяқтардың саны артқан. Тіпті олардың өзі сауатты адамның өзіне шаң қаптыратын деңгейге жеткен. Алаяқтар көбінесе нақты телефон нөмірін жасыратын арнайы бағдарламалық жасақтаманы пайдаланады. Сондықтан сіздің телефоныңызда банктың таныс нөмірі болса да, бұл сөзсіз сенімге себеп емес. Егер күмәніңіз болса, дереу жедел желі нөмірін немесе банктың колл орталығына қолмен терсеңіз, оларды әрқашан банк картасының артқы жағынан немесе банктың ресми сайтынан табуға болады. Бірінші кезекте өзінің жауапкершілігі. Өзінің жалпы толық деректемелерін, өзінің құпия ақпараттарын ешкімге ешқандай жағдайда айтпау, жолдамау. Яғни құпия ақпаратқа не кіреді? Бірінші кезекте өзінің ЖСН нөмірінен басталады, яғни өзінің ИН нөмірі деп айтсақ болады. Одан кейін қосымша қандай да чаттардан, әлеуметтік желілерден, жалпы адамның қандай да жеке басын растайтын куәлігін, оны көшірмейтін сұрайтын болса, онда мүлдем жолдауға болмайды. Сонымен қоса, жалпы банк карталары, яғни банк картаның бетіндегі 16 сан бар, оның бетіндегі жарамдылық мерзімі бар, картаның бетінде көрсетілген толықтай аты жөні бар, және де картаның артқы жағында көрсетілген CVV, CVC кодтары бар. Яғни бұлар интернет транзакция жасау кезінде қолданатын пин-кодтар. Осы ақпараттардың барлығын ешқандай жағдайда ол банктің қызметкері болсын, ол досыңыз болсын, ағайын туыс болсын, ешкімге жолдауға болмайды. Қазіргі кездегі қылмыскерлер психологиямен жақсы таныс, жылдам және сенімді түрде сөйлейді, кәсіби терминдерді пайдаланады. Офистің жұмысына ұқсайтын дыбыстардың реңін келтіреді. Осының барлығы олардың сеніміне кіруге көмектеседі және әңгімелесушінің қырағылығын төмендетеді. Бірінші кезекте банктың қызметкері ретінде банктың атын жамылып, жалған қызметкер болып қоңырау шалып отыр. Олар жалпы банкте сол клиенттің картасы бойынша немесе қандай да бір шоты, депозиті, кредиті бойынша бір күдікті операция орын алып жатыр. Осының алдын алу мақсатында мынадай деректеме керек деп толықтай құпия пин-кодтардың бәрін сұрап алатын болады. Яғни әрқашанда әрбір ел тұрғыны есінде сақтау керек, банктың қызметкері ешқашан қоңырау шалып сіздің жеке деректемені сұрамайды. Егер сіздің картаңыз немесе шотыңыз бойынша расында да күмәнді операциялар жүргізілсе, банк оларды оқшаулайды және картаңызды бұғаттап тастайды. Ол туралы мобильді қосымшада немесе SMS арқылы хабарлайды. Сол кезде сіз өзіңіз не колл орталық, не бөлімшесіне бару арқылы банкпен өзара іс-қимыл жасай бастайсыз. Осылайша қаржы ұйымының қауіпсіздік аясында боласыз. Хабарласып тұрған адамның не айтқанына қарамастан, ешқашан үрейге берілмеңіз. Тұтқаны қойып, банктың колл орталығына өзіңіз хабарласыңыз. Банк жалпы бұндай алаяқтық іс-әрекеттерін алдын алу үшін не істеп жатыр? Бірінші кезекте ол банк өзінің ресми сайтында, ресми әлеуметтік желіде парақшаларында жариялайтын болады. Құрметті клиенттер, қазіргі уақытта қандай да бағыттағы алаяқтық әрекеттер жүріп жатыр. Яғни ақпарат бермеңіз. Бұл бірінші бағыт. Екінші, бақ өкілдері арқылы, яғни орыс тілінде, қазақ тіліндегі жалпы интернет порталдар, басылымдарда ақпарат беретін болады. Үшіншіден, жалпы клиенттерге қандай да алаяқтар қоңырау шалған сәтте, клиенттің өзі байланыс орталығына қоңырау шалғаннан кейін клиенттің шотын толықтай бұғаттап, ол ақшаның сақталып қалуына мүмкіндік жасайтын болады, және де құқық қорғау органдарымен бірлесе отырып, алаяқтардың ізін табу, яғни оларды құрықтау үшін бірлесе осы банктің ақпараттық қауіпсіздік қызметкерлері, жалпы бөлімдегі банк қызметкерлері бірлесіп жұмыс істейтін болады. Есіңізде болсын, картаның қолданылу мерзімінде CVS, CVV кодтары, код сөзін және ақша қаражаттарының қалдығын айтуға болмайды. Гүлвира Биғалиқызы, таңғы хабар үшін.